Бүгін Алматыға келген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жастар арасындағы жұмыссыздықтың өршіп тұрғанын алаңдайтынын айтты. Кейіннен кеңес барысында үкімет пен қала әкімдігіне осы мақсатта арнайы бағдарлама әзірлеуде тапсырылды. Елдегі ең ірі мегаполисте сапалы ауыз судың жайы мәз емес деген президент бұдан бөлек бірқатар салаға назар аудару керек деп отыр. Айрықша аталған мәселе қандай, жалпы жұмыс сапарында не айтылды, тілші тарқатады. Сапарын әуелі қалаға қауіпі болуы мүмкін деген гидротехникалық инфрақұрылымдарлаудан бастаған президент соңғы кезде сел жүріп өзен суларының лайлануы жиілеп кетті дейді. Алаңдаушылық туғызған жайттың алдын алу үшін биыл бірінші маусымда тасқыннан қорғайтын бөгет салынған еді. Үлкен Алматы өзенінің сағасында шамамен 20 мариналық көл бар. 20-ның төртеуінен қауіп төнуі мүмкін. Қасселден қорғау мамандары солар бойынша жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда аталған көлдер сел қаупінің алдын алу үшін қалыпты жағдайға ауыстырылды. Бұл мақсатта 10 миллиард теңге жұмсадық. Аюсайды аралаған мемлекет басшысы қала азаматтарының қауіпсіздігін қамтуда төтенше жағдайлар министрлігінен бөлек қала әкімдігі мен қазселден қорғаудың тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеу керегін алға тартты. Тұрғындардың қауіпсіздігіне байланысты ғой бұл жұмыс. Сондықтан 500 астам адам істеп жатыр. Оларға сәлем айтыңыз, жұмыстарыңыз табысты болсын. Қаладағы инженерлік инфрақұрылымның жайын жақсарту керек. Бұл ретте ең маңыздысы тұрғындарды сапалы ауыз сумен қамту. Бұл мақсатта президент қарғалы су жинақтау нысанын қазан айының соңына дейін пайдалануға беруді тапсырды. Одан бөлек жерасты су көздеріне гидрогеологиялық барлау жасау, Балқаш стансасындағы резервуар мен төрт ұңғыманың құрылысын аяқтау міндеттеліп отыр. Алдағы 20 жылда Алматы халқының саны 3 миллионға жуықтайды деген болжам бар. Болашақта қала ішіндегі 5 аумақ орталық ретінде дамиды. Сонда орталықтағы қазіргі ахуал біршама жеңілдеп, барлық ауданға бірдей салмақ түседі. Соңғы 10 жылда қала өте жылдам әрі ретсіз өсті. Алматының аумағы 2 еседен астам кеңейді, бірақ инфрақұрылымның дамуы әр жерде әртүрлі болып отыр. Қалада тұрғындар саны орташа алғанда жыл сайын 70 мың адамға көбейіп келеді. Жұмысқа, сабаққа бару үшін іргелес елді мекендерден күн сайын 500 мың адам Алматыға келіп кетеді. Мұндай түйткілдерді уақытылы анықтап, дер кезінде шешіп отыру қажет. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Инженерлік инфрақұрылымнан бөлек әлеуметтік жағдайға да назар аударылған сапарда елдің оқу ағарту министрі жаңа оқу жылына дайындық туралы баяндады. Сондай-ақ президент былтыр қарашада ашылған мектептің жұмысымен де танысты. 154 мектеп биыл қолданысқа беріледі. Оның ішінде 60 мектеп, 2 мектепке жемқорлық қорынан бөлінген 67 мектепке қаржы бөлініп отыр. Соның 46-сы биыл уже іске қосылатын болады. Сонымен қатар күрделі жөндеуден 194 мектеп өтіп бірінші қыркүйекке беріледі. Бірақ 66 мектеп өзінің мына ұзақтығына байланысты өз мерзімдерінде аяқталу жоспарланған. Алматыға жасаған жұмыс сапарында Қасым Жомарт Тоқаев шаһардың әлеуметтік экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өткізді. Жиынға қала әкімдігінен бөлек үкімет мүшелері де қатысты. Мадина Оқас, Мақсат Күнібек, Алматы телеарнасы.